Қайырлы күн баршаңызға. Бүгінгі 4 сынып математика 110 сабақтағы 1-ден 10 есептерді шығарамыз. Бүгінгі жалпы тақырыбымыз бөлшектерді қосу және азайту. Бірінші есебімізде есепте делінген екен. Мен сіздерге қазір дәл осы есепті шығарып көрсетемін. Міне бүгінгі бірінші есебіміздің жауап 130 болып шықты. Ол бірінші, екінші, үшінші, төртінші 4 амалмен шықты. Екінші есебіміз суретке қара және есептерді шығар деген. Бұл жерде қанша бөлік жер теліміне көшет отырғызған туралы айтылған. Міне түстен кейін жер телімінде қанша көшет отырғызды, қанша бөлік 12-ден 5 бөлігіне. Үшінші есебімізде жұптық жұмыс. Бұл жерде есепте делінген. Сіздерге қазір шығарып көрсетемін. Міне есебіміздің шығару жолы дәл осылай шығарылады. Ұнаса сақтап алыңыздар, подписать етіңіздер. Төртінші есептерді шығар деген. Жол бойына көк шөп төселді дейді. Енді күні бойы қанша төсенген туралы, жол бойына көк шөп 20-да 17 бөлік метрде шөп төселген туралы есепті шығардық. Бесінші есебіміз есепті шығар деген. Бұл жерде екі жұмысшы қанша жалақы ай сайын қанша жалақы алған туралы есепті шығаруымыз керек. Бірінші жұмысшымыз 63 мың теңге, екінші жұмысшы 126 мың теңге жалақы тапты. Алтыншы есебіміз өрнектерді салыстыр деген. Есепті шығара отырып өрнектерді салыстырамыз. Міне өрнектерді салыстырып есепті шығардым. Бізде жетінші есепте теңдеулерді шешіп көр деген. Сіздерге бір теңдеуді шығарып көрсетемін қазір. Екінші теңдеуді өздеріңіз шығарасыздар. Міне бірінші теңдеуіміз қалай шықты. Сегізінші есебіміз тапсырманы орында. Дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі күндері ауа температурасы қанша градус болатыны туралы жазу керек болған. Міне 16, 14, 8, 8, 4, 13, 15 градуста ауа температурасы осындай жылы болып тұрады. Тоғызыншы есеп ойлан және жауап бер деген. Бірінші тарелка және екінші тарелкеде қанша алмұрт бар екенін бұл жерде табуымыз керек. Міне бірінші тарелкеде 7 алмұрт, екінші тарелкеде 2 алмұрт. Есеп осылай шығарылады. 10-шы есеп үйге тапсырма ретінде беріледі. Бұл есепте деген. Қазір біз алдыңғы есептерде дәл осы есепті шығардық. Соларға қарап шығарып берсек болады. Міне есептің шығару дәл осылай болады. Видео ұнаса лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар.